Қазақстанда 102 мың адамға зейнетақы салымын пайдалануға рұқсат етілуі мүмкін. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев мәлімдеді. Ол қала жүзеге асады. Зейнетақыға жинаған ақшаны уақытынан бұрын кімдер ала алады? Әріптесін Талғатбек Әбдіғожа тарқатады. Рахмет, Марал. Үкіметтің есебі бойынша қазақстандықтар зейнетке шыққаннан кейін шамамен 1925 жыл өмір сүреді. Осы уақытта зейнеткерді қамтамасыз ету үшін оның шотында кемінде 10 миллион теңге болу керек. Ал біздің халықтың жартысының зейнетақы қорында ондай сома жоқ. Қазақстанда орташа өмір сүру жасы 73 жыл. Яғни тұрғындар зейнетке шыққаннан кейін шамамен 19-25 жыл өмір сүреді. Енді осы аралықта қарттар бейнеттің зейнетін қысылмай көру үшін олардың зейнетақы шотында кемінде 10-12 миллион теңге болуы тиіс. Егер зейнет жасына жетпеген адамның бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаржы осы сомадан асса, азамат үстіндегі артығын ала алады. Есеп бойынша бүгінде мұндай адамдардың саны шамамен 102 мыңнан сәл асады. Қаржыны баспана немесе медициналық қызмет алу сынды мақсатқа жұмсау туралы ұсыныс бар, бірақ әзірге толық шешім шыққан жоқ. Биыл Қарағанды облысының денсаулық сақтау саласына бөлінетін қаржы көбейді. Нақтырақ айтсақ, 93 миллиард теңге берілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 24%-ке көп. Қаржының үштен бірі міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне жұмсалмақ. Ол бойынша мектептегі медициналық қызмет пен консультативті диагностикалық және оңалту жүйесі субсидияланады. Бүгінде Қарағандыда 90 мыңдай адам өзін өзі жұмыспен қамтыған азамат ретінде тіркелген. Ереже бойынша олар ай сайын бір айлық есептік көрсеткішке тең сомада аударып отырады. Ал республикалық немесе облыстық маңыздағы қалаларға жатпайтын өңір тұрғындары бұл үшін жарты айлық есептік көрсеткішті құрайды. Қазақстан мен Иранның тауар айналымы соңғы 5 жылда 3 есеге азайды. Ұлттық экономика министрлігі статистика комитетінің мәліметтеріне қарағанда 2014 жылы екі мемлекет арасындағы тауар айналым 1 миллиард ақш долларынан асқан. Ал 2019 жылы көрсеткіш 302 миллион доллар ғана болды. Қазақстандық экспорттың негізі металлы прокат пен ет және түрлі дәнді дақылдар. Иранның құрма, жаңғақтар, пластмасса және тағы басқалар импортталады. Сарапшылардың айтуынша, Иран мен арадағы сауда айналымының қысқаруына ақш тарапынан салынған санкциялар кері әсер еткен. Енді Түркия мен Еуропа елдері Ресейдің табиғи газын емін-еркін сатып ала алады. Ол үшін Ресей президенті Владимир Путин мен Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған бірігіп, түрік ағыны табиғи газ құбыры желісінің салтанатты ашылу рәсімін өткізді. Стамбулда өткен шараға Болгарияның премьер-министрі Бойко Борисов пен Сербия президенті Александр Вучич қатысқан. Түркия энергетика министрлігінің ақпаратынша, құбыр арқылы Ресейден 15,7 миллиард текше метр газ тасымалданады, ал қалған 15,7 миллиарды Еуропа елдеріне жіберіледі. Оның қатарында Грекия, Италия, Болгария, Сербия және Венгрия бар. Айта кетейік, түрік ағына келісіміне тараптар 2016 жылы қол қойған болатын. Өткен 10 жылда Қытай Орталық Азия елдерінен 300 миллиард текше метрдей газ импорттады. Өткен бір жылдың өзінде Түркменстан, Өзбекстан және Қазақстаннан Қытайға 48 миллиард текше метрдей көгілдір отын тасымалданды. Бұл мемлекеттің жылына тұтынатын газының 15%-ін құрайды. Қытай Халық Республикасындағы 27 провинция мен Гонконг әкімшілік аймағында 500 миллионнан астам адамға газ жеткізуге мүмкіндік береді. Айта кетейік, трансұлттық газ құбырының алғашқы желісі 2009 жылы 1990-да іске қосылды. Түркменстан мен Өзбекстан шекарасынан басталып, Қазақстан арқылы Қытайға өтетін құбырдың жалпы ұзындығы 2000 шақырымға жуықтайды. Жобалық қуаттылығы жылына 60 миллиард текше метр есептелген. Енді валютаға бағамына тоқталсақ, Ұлттық банк белгілеген ресми бағам бойынша ақштың 1 доллары 378 теңге 21 тиынға тең. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 378-379 теңгеден сатып алуға болады. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Талғатбек. Хабарымызды жалғастырамыз.